Қайырлы күн, құрметті 10-шы сынып оқушылары. Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы адамдық келбет деп аталады. Сабақ барысында адамның мені мен менікі ұғымдарына талдау жасап, адамдық келбет жайлы сөз қозғайтын боламыз. Енді сіздерді бүгінгі сабақтың дәйек сөзімен танысуға шақырамын. Адамдық борышың, халқыңа еңбек қыл, ақ жолдан айнымай, ар сақта, оны біл, шәкәрім. Адамдық борыш өзіне ғана емес, өзгелерге көрсете алатын қызметі. Халқыңа қызмет етсең, сенің білімің, кісілігің мол дегенді білдіреді. Халыққа қызмет ету азаматтың кемелденуіне, өрісінің кеңеюіне үлкен әсер етеді. Енді, құрметті оқушылар, сіздерді келесі бейнероликті көруге шақырамын. Көк туман алдыңдағы келер заман. Үмітті сәуле етіп көз қадалған. Көп жылдар, көп күн дайдап келе жатыр. Сипаты жоқ, суретте жоқ көзім талған. Ол күндер өткен күн мен бәрі бір бәз. Келер, кетер артына із қалдырмас. Соның бірі арнаулы таусын шақ күн арғысын. Бірақ Алла біледі рас. Ақыл мен жан, мен өзім тән менікі. Мені мен менікінің мағынасы екі. Мен өлмекке тағдыр жоқ әуел бастан менікі. Өлсе өлсін соған бекі. Шырақтар ынталарың мені күнде, тән құмарың іздейсің күні түнде. Әділеттік алалық махаббат пен үй жолдасың қабірден әр өткенде. Малға сат, пайдаға сат қылығыңды, ылайла ылай ой мен тұнығыңды. Сонда өмірден алдамшы бола алмассың ол білдірмей ұрламақ қызығыңды. Адамға бұл дүниені тел менікі. Менікі деп жүргеннің бәрі оныкі. Мал қалып, дәнде қалып жан кеткенде, сонда ойла, болады, не сенікі. Оқушылар, мына сұрақтарға жауап беріп көрейікші. Өлеңді қысқаша қалай түйіндер едіңіздер? Өлеңнің негізгі ойы, идеясы неде? Өлеңнің негізгі идеясын тауып, өмірімен байланыстырып, әңгімелеп беріңіздер. Қымбатты оқушылар, ендігі кезекті шығармашылық жұмысқа берейік. Шығармашылық тапсырмаларды орындай отырып, сіздер бүгінгі тақырып бойынша түсініктеріңізді кеңейтесіздер. Төменде берілген сөздер мен сөз тіркестерін мен және менікіне топтастырып, дәптерге жазыңыздар. Сөздер мен сөз тіркестері ақыл, рухани құндылықтар, қалдырған ізгі із, өнер, еңбек, мал-мүлік, қызмет, мамандық, үй, көлік, алтын, күміс, атақ, даңқ. Келесі тапсырма. Оқулықтың 24-ші бетінде берілген қанатты сөздерді оқып, олардың қайсысы адамның шынайы меніне, қайсысы менікіне қатысты айтылғанын тауып, дәлелдеп беріңіздер. Менің борышым атты жоба жұмысын орындауды жалғастырамыз. Борыш, міндет деген не? Сұрақтары бойынша жүргізілген зерттеу барысында кездескен таныс емес сөздердің түсіндірме сөздігін жасаңыздар. Қымбатты оқушылар, Абай мені мен менікінің екі түрлі мағынасы бар екенін айтады. Менікі дегеніміз адамның денесі, ал мен адамның рухани жемісі, қалдырған ізгі ісі, өнері, еңбегі. Мен адамның рухани жемісі, артында қалдырған ізгі ісі, өнері ұрпақтан ұрпаққа ауыса береді, мұра, мирас болып қала бермек. Оқушылар, Абай Құнанбайұлының ой тұжырымын өзіңіздің жақындарыңызбен талдап, ой бөлісіп көріңіздер. Келесі сабағында кездескенше сау болыңыздар.